Аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев Германия Федеративті Республикасының Алматы қаласындағы бас консулы Марио Инго Зоусты қабылдады. Екі жақты кездесуде инвестициялық мүмкіндіктер мен өңіраралық кәсіпкерлікті дамыту перспективалары, сондай-ақ Маңғыстау облысы Германия Федеративті Республикасы арасындағы экономикалық байланысты одан әрі нығайту мәселелері талқыланды. Маңғыстау облысының сыртқы сауда байланысында Германияның маңызы зор. Маңғыстау облысы Германия Федеративтік Республикасымен сыртқы сауда айналымы 2021 жылы 54,3 миллион ақш долларын құрады. Оның ішінде экспорт 20,2 миллион ақш доллары, импорт 34,1 миллион ақш долларын құрады. Сонымен қатар облыста экономикалық түрлі салаларында неміс капиталының қатысуымен 14 кәсіпорын тіркелген. Кездесу соңында тараптар экономиканың түрлі салаларында нақты жобаларды жүзеге асыру үшін ынтымақтастықты жалғастыруға дайын екендіктерін білдірді.